Мен Қазақстан Республикасының азаматы Ахат Әшуұлы, 1982 жылы туылған. Жеке куәлік нөмірім 033-89-22-82. Менің туған жездем Толқын Соғысайұлы, 1968 жылы 6 айдың 1 күні дүниеге келген Қытай азаматы. Іле Қазақ автономия облысы, Шинжаң Ұйғыр автономиялы районы, Алтай аймағының Көктоғай ауданы, Көртіс қалашығы Мәдениет батыс даңғылы 200-ші үй, 201-ші пәтердің тұрғыны. Жеке куәлік нөмірі 65-26-23-19-68-06-01-00-11. Ол кісі 30 жыл бойы оқытушылық қызметпен шұғылданған, өте жоғары білімді, білікті ұстаз және партия мүшесі болған, 2016 жылдан бері қарай құрметті зейнеткерлікке шыққан. Жездемді 2017 жылы 12 айдың 15 күні жергілікті сақшы мекемесі қолға алып тұтқындап кеткен белгісіз себептермен. Сол уақыттан бері ол кісі туралы барлық туыс туғандарға кезіктірмеген және ешқандай мәлімет бермеген. Біздің естуімізге қарағанда сол бір жылдан артық уақыттан бері қарай ол кісіні қатты азаптап қинаған, аяғын сындырған, тоққа соқтырған, тағы да адам бойына келмейтін түрлі сұмдық жазаларды қолданып әбден азаптаған. Жазықсыз жалалар жауып, тағы да жазықсыз түрде ұзақ жылға түрмеге жауып, соттап жіберу қауіпі төніп тұрғандықтан құрметті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтан Сыртқы істер министрлігінен және халықаралық кісілік құқығын қорғау ұйымдарынан жездем Толқын Соғысайұлына араша түсуіне және түрмеден бостандыққа жіберілуіне көмектесуін сұраймын. Сонымен бірге шетелге шығу паспорты қолына беріліп, елімізге Қазақстан Республикасына оралуына көмектесуін талап етемін және сұраймын, сіздерден сол үшін көмек тілеймін. Рахмет. Hello, let's continue our report about the human rights problems at the re-education camp in China. This gentleman's first name is Ahat, last name is Ashu, was born December 25, 1982. He is a citizen of Kazakhstan, and the Kazakhstan ID card number is 0338922282. This gentleman said his brother-in-law, brother-in-law's name is, first name is Tolkien, last name is Soğusay, was born on June 1st, 1968. He is a citizen of China, and the Chinese ID card number is 65263196806010011. He is residing in number 21, second, 200 Мәдениет Батыс Авеню, Куэртс Виллидж, Көктоғай Каунти, in Алтай Регион, in Іле Қазақ Аутономус Префектур, Шинжан, Чайна. He was highly educated and he was worked for 30 years as a teacher. He is a member of the Chinese Communist Party. He is a pensioner from 2016. He was put in prison in December 15, 2017, and doesn't allow his relatives to meet him. The Chinese authority, Chinese police doesn't allow his relatives to meet him and didn't give any information about him. According to the information this man got, his brother-in-law was tortured badly. His leg was broken.
and electrocuted and used other many kinds of cruel torture. And the Chinese authorities accusing him innocently. The Chinese authorities going to send him for long years imprisonment without any legal basis. He asks help from the president of Kazakhstan and from the foreign ministers of Kazakhstan and international human rights organizations. Please help. He asks help. Please help my brother-in-law, who was innocently put in prison and released from prison, and help him migrate to Kazakhstan.